Ассаламу алейкум, қымбатты достар. Біздің Аманат-Жайық қоғамдық қорының ұйымдастыруымен кезекті сұхбатымыз. Бүгінгі сұхбатымыз біздің өзімнің ұстазым, жең ұстазымызбен болады. Яғни бірнеше тілді меңгерген, осы жөнінде сөз қозғамақшымыз. Бізбен бірге болыңыздар. Алла разы болсын, уақытыңызды бөліп, алтыннан да қымбат уақытыңызды бөліп сұхбат беруге келіскендігіңізге көптен көп алғысымды айтамын. Ең бірінші танысумен бастасақ, жеңіс ұстаз кім, неменен ұстаз, қай жақтың тумасысыз деген секілді. Есімім Жеңіс Болат. Осы жалпы Оралда дүниеге келдім. Негізінде заңгерге оқуға түстім басында. Заңгерге оқыдым, сосын инженерға оқыдым. Сосын инженерға оқып жүргенде біздің факультетте ағылшын именно углубленно берілді. Интенсивный болды, именно технический английский болды. И сөйтіп ағылшынды үйреніп, тілдері жақсы меңгеріп, бағытымды өзгерттім. Екінші курста оқып жүргенде, үшінші курста уже сабақ бере бастадым. Каким-то образом, білмеймін қалай екенін, бастап кеттім, тәуекел. Сол үшінші курстан бері сабақ беріп жатырмын, уже сол инженерға бітіргеннен кейін бөлек тіл мамандығын оқыдым. Сол қазіргі 2013 жылы бастадым, осы күнге дейін сабақ беріп жатырмын мысалы. Бірінші 5 жыл тек қана ағылшын бердім, содан кейін француз тілі қосылды, испан тілі қосылды, итальян тілі қосылды, неміс тілі қосылды мысалы. Сол Оралда оқыдыңыз ба өзіңіз? Иә, Оралда оқыдым. Заңгерге де, инженерға да, колледжде оқыдым бірінші, 3 жыл заңгерге, сосын инженерға осы қалада оқыдым. Яғни, Жаңғырхан университетінде. Жақсы, енді бізге бір сұрақ келеді ғой, полиглот бірнеше тіл біледі десем, қанша тіл білесіз? Негізінде еркін сөйлей аламын 9 тілде. Қазіргі уақытта 8 тіл сабақ беріп жүрмін. 8 тіл емес, яғни қазақ тілі орыс тілін бермеймін ғой, бірақ арасында орыс балдар келіп жатырады, қазақ тілін үйретесіз бе деп сонда беріп жүремін, бірақ орыс тілін беріп көрген жоқпын мысалға. Сол себептен 8 тіл берілем, орыс тілін алып тұрғанда. Жақсы, осы 9 тіл, 8 тіл беруін деген мақсатыңыз не болды? Қызық болды, жай қызық болды. Кәдімгідей андай бір ол тілдер арқылы жұмыс алам, бір жерден бір бизнес ашамын деген ой болған жоқ. Кәдімгідей нақ сенім болды, яғни осы тілдерді үйренсем жоғалмаймын дегенде, яғни бір жерден бір кәсіп табам, және жалпы басқа елдің мәдениетін білгенде, басқа адамдармен танысқанда өте қызық нәрсе мысалға. Қызық нәрсемен алыссаңыз, өзіңізге ұнайтын болса, ол деген ол кәсіп жүреді ғой. Неге себебі адамдар сезеді оны мысалға. В любом случае адам қызығып жақсы көрсесе, адамда креатив болады мысалы. Сол себепті осы тілдермен. Осы тілдер үйренуге бір арнайы дарын немесе талант керек болады ма адамға? Оны нақты, осы уақытқа дейін нақты иә деп те жоқ деп те айта алмаймын да. Неге себебі жалпы ағылшын меңгеру үшін мысалы анда асып батырған талант керек емес. Бірақ бір тілден артық мысалға, біз қазақша орысша еркін сөйлейміз ғой бәріміз. Ағылшын тілін меңгеру үшін ондай асып батырған ешқандай қабілет керек емес та. Тәртіп болса болды, жүйе болса болды мысалы. 6-8 ай, 1 жыл мысалы өзбек оқысаңыз болады. Ал егер 5 тіл, 6 тіл меңгеру үшін оған кәдімгідей талант керек деп ойлаймын. Осы тіл үйренген кезде бір қалай уақыт бөлесіз? Арнайы бір техника болады ма? Мысалы 9 тіл қиындау секілді. Бір тілден кейін анауысы сабырсыз отырады, мынауысы келіп қалады. Бас қатты ұрады арасында, шын мәнінде. Бірақ бір жақсы күннің өзі жүйеге түседі мысалға. Таңертең 1 сағат бөлем, күндіз уақытта бір жарты сағат 40 минут бөлем, нағыз уақыт болмаса кешке 2-3 сағат бөлем. Сондықтан бұрын өзім жалпы 2 жыл сонымен күрестім. Кәдімгідей бір дисциплина, бір тәртіпке қойып, тайм менеджмент дейді ғой, управление временем деген бар мысалы. Өте қиын нәрсе. Біздің қоғамда айтпай қойын, енді біздің қоғам алып батырған ештеңе жоқ ондай. Бірақ сонда да достарың қызық қарайды бір түрлі мысалға, плансыз жүресің бейт мысалға. Анау былай болу керек, мынау былай болу керек, саған түсінбейді де, былай бір жағынан түсінбейді де, бірақ қазір түсініп отыр Құдайға шүкір. Неге десе достарым көп өздері келіп оқып жатыр мысалға. Сондықтан жүйеге қоюдың өзі бір соған 2 жыл кетті мысалға. Неге себебі, тем более үйленгеннен кейін, бала шаға болғаннан кейін олар маңыздырақ болады мысалға. Ата-ана бар, жұмыстың өзі бар мысалы, сосын барып уже хоббиға. Бірақ жалпы 2 сағат күнде бөліп тұрсаңыз, оның өзі жеткілікті негізінде. Неге себебі бұл айтады ғой, тілдердің бәрі взаимосвязаны мысалға. Мысалға 5-6 тіл мен білетін 5-6 тіл, олар еуропалық батыс тіл, жалпы батыс елдердің тілі.
олар бір-біріне байланысты болғасын жеңілірек кішкене үйрену. Жалпы бір 4-5 жыл шыдасаңыз оның бір рет шығады. Бір рет шығады, иә. Осы орайда мотивация қалай тоқтап қалмай ма? Болады. Жалпы кететін уақыттар, оны қалай бір жүйелі түрде ұстап отырасыз бір қалыпта? Жалпы мотивацияға көп сенбеймін негізінде. Біріншіден, негізі ол келіп кететін нәрсе шабыт сияқты. Келеді, кетеді. Мысалы, біреуді көресің, ағылшынша сөйлесіп отырды, бір қызық боласың, барып курсқа жазыласың, 2-3 жұмадан кейін ол басылып қалады. Неге себебі ол рутинаға айналып кетеді да. Бірақ жалпы сол бірінші жүйе тәртіп қойып алғаннан кейін жалпы адам өзі түсінеді ғой. Бір тіл меңгергеннен кейін адам өзі түсінеді да, мысалға. Пайдасын түсінеді, рахатын түсінеді мысалға. Содан кейін 4-5 тіл жеңілірек болып үйренуге. Неге себебі сіздің достарыңыз болады, бергі қалыптасып қалған сондай бір сол жеңілірек болады яғни. Сондықтан бірінші дисциплина, содан кейін мотивация. Жаңа 9 тіл, 8 тілді айтып қалдыңыз, иә? Сол 9 тіл 9 жаққа келмейді ме адамда? Миымен қалай байланысты шығады? Болады, иә. Мысалға бірінші сабақ, 1-2 сабақ менде басында ағылшын болады, содан кейін неміс тілі болады. Оған қосылу, яғни ми оған басқа жаққа кішкене переключиться дейді ғой. Кішкене уақыт алады, 5-7 минут стресс болып қалады мысалы басында. Бастауыш деңгейдегі студент кіретін болса, маған қиналмаймын да, мысалы жайлап үй жұмысын тексеремін, бүйтіп сөйтемін. Кейбіреуінде болады, мысалы неміс тілінен кейін француз тілі болады, мысалы қазір бір қыз оқып жатыр, ол 7 ай бұрын бастады, қазір еркін сөйлейді мысалға. И кіреді де сразу сөйлей бастайды, қалайсың, не істеп жатсың деп француз тілінде, мен кішкене қиналып қаламын да мысалға. Сосын олар бірақ түсінеді да, мысалы оған дейін менде неміс тілі болды, қазір мысалы француз тілі. Кішкене ұстазға уақыт беру керек. Өйткені орыс пен неміс ұрысып қалмай ма деген сияқты ғой. Иә. Мимен қалай барса, мысалы суырсама бола ма, бірінші ойланып аласыз ба, әлде мысалы жалпы перегрузка мынандай болады ғой. 1-2 минут, 1-2 минут мысалға. Негізінде шатастыратын уақыттарда болады, мысалға сабақта отырып алып 1-2 сөз шатастырып аласың, мысалға неміс тілін беріп отырғанда ағылшын тілін сөйлесе айтып жібересің. И арасында болады, бірақ ол ондай үлкен проблема емес негізінде. Кейде мысалы бізде тіл үйрендік, оқуда жүрген кезде баракта арабша сөйлеп тұрасың да бір оп-оңай бір сөз айтып қалса ағылшын тілінен білмей қаласың да. Бірақ білесің оны негізінде. Бірақ сол жерде сол моментті білмей қаласың да, сондай кездер болып тұрады ма? Ол тілдің сыры сондай, мидың, яғни мидың. Басында мен қиналатын едім, мысалы арасында студенттерім бір сөз сұрайды, ағай мынау қалай еді деп, там ножка стола мысалға, угол бірдеме деп қиын сөз сұрақ қояды. Басында енді білмегеннен бүйтіп интернеттен қарап аласың да, қазір білем мысалы ол сөзді білетін, бірақ ұмытып қаламын арасында. Ол мұғалімдермен де болады, студенттермен де болады. Қазір ондай қатты қиналмаймын. Айтамын, ұмытып қаламын деймін мысалы. 2-3 минуттан кейін, 5 минуттан кейін сол сөз келеді, сосын барып 5 минут кейін айтамын да. Ол былай ойлауым менің өзім пікірім, жалпы профессионал деңгейге жеткеннен кейін жалпы ондай проблема аз болады. Былай күнделікті нәрседе мысалға тіпті қазақ адамнан сұрайтын болсаң, мынау қалай еді қазақша деп. Біз арамызда өзіміз ұмытып қаламыз. Ол болатын нәрсе ол. Рабочий моментте. Осынша тілді үйренуге не түрткі болды? Тек қана қызығушылық па? Бір тілмен неге тоқтап қалмаңыз? Осы жарайды. 2-3 тіл жарайды болды. 2 оқиға болды мысалы. Америкада жүргенде, жоқ. Ең бірінші шетелге шыққан елім ол Украина болды. Анда біз экологиялық проект жобада болдық. Анда студенттер көп болды, волонтер болдық біздер. Сонда Европадан студенттер көп болды да, ағылшынша еркін сөйлейді яғни. Француздар, итальянецтер келді. Сонда олар маған мотивация берді, ағылшынша еркін сөйлеп үйренуге. Үйренгеннен кейін, сосын Америкаға шығып едім, Америкада жұмыс істеп жүргенде, Макдональдста андамда испанецтерді көремін, бір-бірімен сөйлесіп отырады, қызық қаласың кәдімгідей қатты қызық қаламын. Мен достарым да қызығады, бірақ мен білмеймін, ерекше қызыққан сияқтымын. Келгеннен кейін сол испан тілін оқи бастадым мысалы. Жалпы ағылшыннан кейін өте жеңіл. Содан кейін Америкадан кейін Британияға бардым, экзамен тапсыруға, емтихан тапсыруға. Сонда мен қасымда отырған студент француз болды. Достарым мен французша сөйлейді де қатты кәдімгідей қызығым. Сабақ бір жақта қалады, аналарды тыңдап отырамын кәдімгі. Неге тыңдап отырсың дейді, біз түсініп отырмыз, жоқ, бірақ маған ұнайды деймін да. Үйге келгеннен кейін француз тілін бастадым мысалға. Мұғалімсіз, без репетитора, өзім 3 жыл оқыдым, өте қиын болды әрине. Сондай құттай оқиғалар бұлай болады да, қызығам да, жалпы хобби ретінде. Ойлаймын да, жалпы менде күнде 30-40 минут уақытым бар, бос уақытым бар, онда мен тіл оқимын мысалға. 2-3 жылда бірдеме шығады деп айтыр. Сосын байқай бастадым да, мысалы оны кәсіппен айналдыруға болады. Мысалы емтихан тапсырамын ба, халықаралық мысалы IELTS болсын, француз тілінде DELF болсын.
содан кейін студенттер келеді, олармен сөйлесесің, тіл ұмытылмайды яғни. Осындай құттай оқиғалар жалпы соған себеп болды да. Бізде енді білесіз ғой, Қазақстанда проблема бар. Жалпы инженерға бітірсең, инженер болып жұмыс істеудің ешқандай кепілі жоқ. Ол проблема емес мысалға. Жалпы өз жұмысын жақсы білетін болсаң, оны істей беруге болады деп ойлаймын да. Осындай оқиғалар не себеп болды. Ал бір тілге мысалы 1 жыл кете ме? 2 тілге 2 жыл мысалы бірінші деңгейге жетіп алып сосын бастайсыз ба? Иә, басқа тілге секіру үшін қазіргі оқып отырған тілді пісіріп алу керек. Яғни бастауыш деңгейде жүріп, мысалға басқа тілге қызығушылық көп қой жалпы. Адам анан қызығады, маған қызығады, жалпы секіре бермеген ол деген тоже дұрыс емес. Жаңа қызығам деп айтып қалдыңыз ғой мына тілге. Жаңа енді неміс тілін үйреніп жатсыз да, әлі бір ортаңғы деңгейге жеткен жоқсыз әлі. Бірақ ана қызығып жатсыз. Бірден бастап кетесіз әлі? Жоқ. Оны қойдым, басында болды ондай. Ананы бастап қоясың, сосын басың ауырып отырады. Көңілі күйің болмайды мысалға. Оны қойдым. Жалпы бір тілді кәдімгідей еркін осылай сөйлесуге дейін апарамын да. Яғни зона комфортқа кіріп кетеді ол, яғни уже. Білесің, мысалы, грамматиканы білесің, сөйлеу білесің, былай да түсінесің мысалға. Жалпы емтихан тапсырғаннан кейін басқа тіл бастаймын деп. Жалпы осы негізінде 10-шы тіл мысалы Қытай тілі болады деп ниет қойдым, содан кейін мысалы оқығым келмейді уже. Неге себебі одан кейін оқитын болсаң басқа шаруаларды түсіру керек, бүйту керек, сөйту керек. Және ол өте көп уақыт алады мысалға. Сонымен шектелгім келеді де, бірақ тағы да қызығасың мысалы, португал тілі бар, анау бар, мынау бар. Осы жақында бізге бразилец келді, мысалы Карлос деген, джиу-джитсудан тренер мысалға, черный пояс. Ол португалша сөйлейді мысалға. Оқығың келіп кетеді кәдімгідей. Үйге барып грамматиканы қарап отырамын, бірақ соны түсінемін да, жалпы маған қатты керек емес. Ол деген тек қызығушылық деп мысалы қоя салдым мысалы. Ұстазсыз, неге ұстаздық таңдадыңыз? Бұл қоғамға бір жастарға бір пайда әкелу ме, әлде қалта көбейту ме? Жалпы басында негізінде ондай үлкен ниет ой болған жоқ негізінде. Мұғалім боламын деген. Бірақ сосын түсіне бастадым да мысалға, осы жұмысты жақсы істей аламын. Және студенттерім мысалға риза. Болашақпен түсіп жатыр, біршама студент қазір де оқып жатыр мысалы, болашақ жақында кеткен студенттерім бар мысалға, рахметтерін айтып тұрады. Жалпы нәтиже көргенде ол жұмыстың мағынасы, маңыздылығы өседі да мысалға. Жалпы былай ойлаймын да, осы өмірде мен не істей аламын мысалға. Балдарымды асыраймын, жанұяма көмектесемін, достарыма жақсы боламын. Миссия болу керек та мысалға. Мен ойлаймын, менің миссиям жалпы осы білім сапасын көбейту, жақсы деңгейге жеткізу. Сондай, яғни жалпы сол. Яғни осы ары қарай бүйтіп өсе бергеннен кейін сол жалпы өмірімнің. Қанша мысалы 9 тілге қанша қаражат кетті? Біраз сума кеткен шығар мүмкін. Мүмкін ол сума біреуге. Ең көп ағылшынға кетті негізінде. Ең көбі ма? Иә, ең көп. Себебі Америкаға бардық, сосын Британияға барып экзамен тапсырдық. Қалған тілдерге мен шын айтсам былай істедім. Француз тілін үйрену үшін француз мұғалім, өзім жалпы ол офтальмолог врач. Тап қазіргі уақытта Германияда оқып отыр өзі мысалға. Өзі неміс тілін біледі, француз тілін, ағылшын тілін еркін біледі мысалға. Былай ойлап қарасаңыз, врач негізінен потенциальный мұғалім. Жалпы потенциалы бар да мысалға. Ол маған айтты, француз тілін мен ұмытып бара жатырмын, маған жалпы практика керек. Мен саған үйретейін. Неге себебі мен разговордың деңгейге жеттім де, сол мұғаліммен оқи бастадым. Оған яғни қаражат кеткен жоқ менде. Францияға барып келдім, бірақ ол жалпы сапар сияқты мысалға. Неміс тілін тоже солай. Мысалға бір мұғалім неміс тілін жалпы үйреніп алған кезінде, бірақ қазір ұмытып жатыр. Мен айттым, келіңіз, давайте офисқа келіңіз, практика жасайық. Араб тілінде тоже солай, біз рабих сөз деген бізде ол тегін берді, мысалы ол сөз ешкімге ақшалаған жоқ. Бұлай ойлап қарасам, ешқай ағылшыннан кейін басқа тілдерге мысалға менде ешқандай қаражат кеткен жоқ. Қазірде табыс көзі қай тіл басым болып тұр, қай тіл ақсап тұр, қай тіл пайдасыз болып жатыр да? 95% ағылшын. 95%. Ең көбі. Ең көбі, иә. Содан кейін ең көп сұрайтын білмеймін не екенін, француз тілін сұрайды, звондап мысалға хабарласып. Болды, испан тіліне әлі келген жоқ. Бір-екі адам сұрады тек қана. Біздің Орал енді Құттай ғой өзім, Алматы емес, Астана емес, иә. Араб тілін көп сұрайды, бірақ мен мысалға асып батырған деңгейім ондай жоғары емес, сондықтан ерген сөзға жіберемін, басқаларға жіберемін. Маған келсе өзім аламын мысалға. Ең көп сұрайтын осы ағылшын, француз, араб тілі. Басқа қызығатын тілдер түрік тілі, неміс тілі и ақты орнында сол испан тілі тұрады. Тағы сұрайын дегеніміз, бір өкініш жоқ па сізде? Мына тіл бекер үйренгенім ау, оның орнында мына тілді үйрену керек деген секілді. Жоқ. Мен қалай сондай мақсатпен таңдадым. Қай тілде ең көп сөйлейді,
қай тілден уақытымды жоғалта алмаймын. Мысалға қандай тілдер бар қазір? Қалай айтсам екен? Көп дамымаған мысалға. Күйеулер айтады, мен мысалға мен досым Чехияда оқиды, мысалға чешский тіл үйренемін дейді да. Бірақ ол тек қана чехиямен шектеліп қалатын болды. Яғни ондай тілдерге ешқандай менің жоспарым болған жоқ. Жалпы осы әдемі тілдер, ең көп дамыған тілдер, сосын жалпы ағылшын. Осы 9 тіл қазақ тілімен қандай бір ұқсастығы бар ма? Әрине, түрік тілі ғой. Түрік тілі тек қана. Иә. Бірақ араб тілінде де бар ғой кірме сөздер, кейбір сөздер ұқсайды, иә. Бірақ ең жеңіл болған сол түрік тілі ғой. Орхан досыммен бірге оқыдық. Оған мен ағылшын тілін үйреттім мысалға. Сол сияқты ғой, қаражат шыққан жоқ. Онан түрік тілін баппа деген сияқты отыр ғой. Иә. Сол түрік тілі тек қана. Мен қалған тілдерін тек қана ағылшын арқылы алдым мысалға. Ағылшын, француз тіліне кішкене ұқсайды. Сөздер бар, көп сөз мысалға неміс тілі. Және осы тілдерден қазақ тілінен артықшылығы болды ма? Немесе қазақ тілінің осы тілдерден бір артықшылығы? Артықшылық дегенде қандай? Мүмкін маңыздылығы жағынан ба, мүмкін тиімді жыры? Қиын сұрақ енді, білмедім. Негізінде енді өзім ана тілім болғасын, ешқашан салыстырып көрген жоқпын. Шын айтайын, ойымда болған жоқ мысалға. Ой, бекер біз неге ағылшын, неге қазақ тілін үйрендік, неге бүйттікі, неге сөйттікі деген ой болған жоқ. Жалпы сосын деген тиімділігі жағынан да мысалға ешқашан жалпы өзім мен салыстырып көрген жоқпын. Енді түрік тілін оқығанда ойлаймын да, мысалы, жақсы екен, қазақ тілін білеміз, түрік тілі жеңілірек деген сияқты. Басқа одан ондай. Бізде бір мақал бар, бір тіл білсең бір адамсың, екі тіл білсең екі адамсың дейді. Мысалы, 9 тіл білетін адамның рухани байлығы татиды ма соған сізге? Мен достарым туралы айтайын. Шетелде жүрген достарым бар, кәдімгідей өте жоғары деңгейде біледі мысалға. 8 тіл, 6 тіл, 7 тіл мысалға. Солар туралы айта аламын да. Неге себебі мен өзімді студент деп санаймын да мысалға. Басқа тілдерде. Олардың жалпы отырып осылай сөйлескеннің өзінде мысалға диапазон мышления дейді ғой, өте кең. Мысалға политика туралы сөйлесуге болады, өмір туралы, махаббат туралы сөйлесуге болады. Біршама жерге шыққан, ондай адамдар енді сапарда жүреді көбінесе. Біршама жерде достар бар мысалға. Көп тарих туралы көп оқыған мысалға. Жалпы кәдімгідей рахат аласың мысалы сөйлескенде. Бірақ оларды түсіне білетін адам керек та мысалға. Арасында бар, қасындағы достар мысалға көп, енді үйреншікті нәрсе, күнде көріп жүретін нәрсе, басқа тілдер білмегесін олар көп мән бермейді да мысалға. Жалпы осылай отырып сөйлесетін болсаң, тіл білетін адам ретінде сұрақ қойып, мысалы, онда өте терең деп айтуға болады да мысалы. Махаббат туралы айтып қалдыңыз ғой, сөзіңізді бөліп жатырмын. Біз айтады, мамандық таңдаудан қателеспе дейді, және жар таңдаудан қателеспе. Тіл себепкер болған жоқ па? Мысалы, жеңгеңіз таңдауы. Оны көп адамдар білмей тұрады да, мысалы, жалпы негізінен сол болды, сабаққа келді маған, ағылшын тіл үйрену келді, бірақ не получилось у нее. Басқа нәрсе болып кетті сол. Жанұя құрдық, жалпы көріпсіз ғой, ағылшын емес енді жалпы тіл оқу орталығы біршама достарым таптым, бірінші ең маңызды нәрсе жолдасым таптым мысалы. Біршама достарым таптым. Қазіргі кезде осы кәсібім, жалпы бүткіл өмірім мысалы әсер етті сол. Сізде мынандай болмайды ма мысалы, өзге тілде бір қиялдау, мүмкін жаңа жеңгеміз ағылшынша білетін болса, кейде қыр-сырларды сыр айту, мысалы, үйде ұрысып қалса ағылшынша сөйлеп жіберу деген сияқты. Жоқ. Ондай нәрсе болмайды. Жоқ, ондай болмайды. Ол ағылшында меңгер деп айта алмаймын. Меңгерген жоқ жалпы. Ол менің кемшілігім енді, өзім үйрете алмай жүрмін бе, сен жалпы оған уақыт алмай жүр мысалға. Енді себеп көп қой былай іздей беретін болсаң. Бірақ ондай жоқ. 9 тілді меңгердіңіз. Әйелдің тілін меңгере алдыңыз ба? Жолдасыңның ба? Жалпы әйел затының тілін. Жоқ, ол өте қиын нәрсе. Тырысқан да жоқпын негізінде. Жалпы былай болады ғой енді, психология, мысалы, жалпы негізінде сабақ беретін болсаңыз, мысалы, мұғалім болсаңыз, сіз дайын психологсыз да мысалға. Ол ондай нәрселер ол өте қиын деп ойлаймын жалпы. Былай тіл меңгеріп алу енді ол тек сөйлеу мысалға, түсіндіру деген сияқты да, басқа нәрселер ол өте ұзақ уақыт алатын сияқты. Отбасыңыз бар, неше балаңыз? 2 балам бар. 2 балам бар. Неге көп мән бересіз білімге, ғылымға, балдарға? Олар жақсы біледі. Мен көбінесе жұмыста жүрем. Сондай
Жалпы балам қазір 6-ға толды, 7-ге толуына жақын. Мен 5 жасында бастадым. Неге себебі 5 жасқа дейін көп отырмайды да, ойнап кетеді, ерініп қалады деген сияқты. Қазір жалпы ағылшын тілін үйретіп жүрген жоқпын маған, араб тілін үйретіп жүрген жоқпын. Неге себебі былай YouTube, телевизор арасына қарайтын болғасын орысша жақсы сөйлейді. Сол себептен қазақ мектебінде оқиды, бірақ қазақ тіліне еркін сөйлемейді да, мысалы. Сол себептен бірінші 1 жыл немесе 2 жыл дұрыстап қазақ тілін үйретіп аламын. Сосын ол жалпы мені ұстаз ретінде қабылдап, жаңа тек қана қабылдай бастады. Сабаққа шақырғанда, мысалы үйде ғой енді, үйдің атмосферасы болады. Жаңа тек қана үйрене бастады. Сабаққа жүр дегенде келе бастайды. Басында енді ерінеді, мысалы еркелейді деген сияқты. Соны үйреттік бірінші. Сабаққа келгенде келе отыра салады сразу. Ол бірінші нәтиже яғни. Екіншісі осы қазақ тілін үйрету, қазақ тілін үйренуге ары қарай басқа тілдер бастаймын. Басқа тілдер бастағаннан кейін басқа Әл-Фараби етіп талап етесіз бе? Жалпы ниет бар, әрине. Мен жете алмаған нәрсеге. Мысалы, жалпы енді біз ғалым емеспіз ғой, бірақ оларды кәдімгідей ғалым қылтуға кәдімгі ниет бар, әрине. Алла нәсіп етсін. Сондай-ақ балалық деп айтамыз ғой. Балалық арман қандай болды бұл? Тілмен байланысты болды ма? Актер болғым келді. Актер болды. Негізінде актер болғым келді. Анда құтты кезінде біздер низкий кинолар көп қарадық қой, Митхун Шахаров өте деген сияқты. Өтірік төбелестер, өлең айту, билеу деген сияқты. 16 жасыма дейін сол кәдімгідей арманым болды. Жалпы Америка барғанда мен ойладым, ана жақта қалып қоямын, сондай бірдемеге түсем. Соны жалғастырамын деп ойладым да, бірақ Құдайға шүкір актер болған жоқпын. Жоқ, ешқандай өкінбеймін. Яғни әрине оны жаман деп санамаймын, әрине ол керемет нәрсе, әрбір адам өзін таңдауы. Подкасттар жасау деген сияқты. Жалпы сол жақта әлі бар кішкене қиял, ой, арман деген сияқты. Бірақ актер болатын ол арман қалды. Жаңа айтып қалдыңыз ғой, араб тілін үйрендіңіз, Робих ұстазынан үйрендіңіз. Робих ұстазынан. Бұл дінге келуге тіл себепкер болды ма? Дінге, намаз бастап деген секілді. Жоқ. Ешқандай қатысы жоқ. Жалпы операция болды, сол себеп болды негізінде. Күрделі бір ауруға шалдықтым. Мен жалпы күрделі ауру емес, енді кәдімгі операция болды. Содан кейін ойлана бастадым. 16 жасында намаз оқи бастадым. Робих ұстаз енді жалпы дінді терең түсінуге, дұрыс түсінуге, кейбір нәрселерді қиындатпауға, кейбір нәрселер жеңіл жағын алуға дейсіз. Кейбір нәрселерге дұрыс қарауға, кәдімгідей мән беруге ол себеп болды да, ол кісі мысалы. Жалпы араб тілі маған осы тілдердің арасында ең қиын берілген араб тілі және неміс тілі. Сол араб тілін маған жеңілдетіп берген Робих ұстаз мысалға. Себебі мен оған келдім, ол маған айтты, грамматика бастайық. Грамматика бастадық, мен қалқып отырғанымды көріп қалды да, айтты, керек емес сонда. Жалпы оқи бастайық, сөйлесе бастайық деді. Көрді де, мен жалпы оқуға, сөздер жылдам түсінуге, сөйлесуге қабілетім болғасын, сол мен алып кеттім мысалға. Жалпы өзінің сондай бір адамның, студенттің жалпы терең түсіну болғасын, психологиясын білгесін, ыңғайын білгесін, мен ыңғайым тауып алды да, сол үшін жалпы мен ол ұстазға өте. Бұл араб тілін үйренудегі негізгі мақсат бұл Құран хадисті түсіну болды ма? Қатардағы тіл секілді. Басында кішкене ниет басқа болды негізінде. Арабтармен сөйлесем деген ниет болды. Сосын одан кейін бір сөзға барғанда маған айтты, сен арабтармен сөйлесу үшін араб тілін үйрететін болсаң, уақытың босқа кетеді. Неге себебі диалекттер көп дейді. Амия дейді ғой. Яғни кімдер Египтағылар басқаша сөйлейді, Эмираттағылар басқаша сөйлейді. Вроде араб тілі мысалы, бірақ диалект әртүрлі. Яғни уақыт жоғалтасың деді да. Ниетің түзе деді жалпы. Қазір оқып жүрген фатиханы дұрыс түсіну үшін, хадисін дұрыс түсіну үшін мысалға, ғалымдарды мысалға ютубтан қарағанда дұрыс түсіну үшін, дұрыс ғалым тыңдау үшін мысалға. Сөйтіп келгенде, яғни Робих ұстазбен біз фихрул муяссир өттік. Фихтың яғни жеңілдеткен түрі. Жалпы дәрет алу, намаз оқу деген қарапайым нәрселер біз дұрыс білмейді екенбіз мысалға. Сол өте жақсы көмекті сол жағынан. Бұл жерде енді бізде фусхамен үйретеді ғой көбі. Амия көшенің тілі дейді, көп мән бермейді. Бірақ енді Египетке неге барсаң, фусха көп ойнамай қалады дейді рөл. Тоже біртүрлі оқып қаласың да. Неге үйрендім деген сияқты болып қалады ғой. Фусхаға 4 жылым кетті мысалы фусхаға. Барын түсіне алмай отырсың араб тілін. Қызық болып қалады да бір жағынан. Сондай-ақ тағы сұрайтын отбасыңызда бір белгілі бір сүннет ұстанасыздар ма? Отбасылық сүннет дейді ғой мына нәрсе. Сол қандай нәрсе? Отбасылық сүннет деген енді мана айтқандай жұмыста көп жүргесін әрине ер адам болғасын, жолдасыңа көңіл бөлу керексің, әне балдарыңды үйрету керексің да. Жалпы үйде жасалатын нәрселер бар, мысалы, соны айтып тұрсыз ғой. Ол әрине енді 100% жасаймын деп айта алмаймын, бұл өтірік болады, бірақ
әрине ұстануға тырысамыз. Неге себебі? Ол берекеттің бірден бір себебі сол мысалға. Үйде бақыт болу үшін, құт болу үшін мысалға. Соған тырысамыз жасауға әрине. Жақсы, шетелге көп шығатыныңызды білеміз, ұстаз. Шетелге шығасыз, 9 тіл меңгердіңіз. Бұл 9 тіл емес, жай ғана. Бұл мәдениеті де кіреді ішіне, дәстүрі де кіреді. Мысалы, бізде бар, жақсысын алып, жаманды тастау деген нәрсе. Осы орайда болды ма? Мысалы, мына нәрсе, мынаны алсам екен. Біз Қазақстанға оралған, мысалы, мына нәрсені жасасам екен деген бір идеялар болды ма? Әрине болды. Жалпы студенттерім шетелге бара тұрғанда, мен арасында олармен сөйлесем, уақытым болғанда сөйлесем. Қарағым, ана жаққа барғанда, ана жақта өмір басқаша. Қызығатын нәрсе көп. Істеуге болмайтын нәрсе өте жеңілдетіп қойған мысалға. Оны енді ересек адамдар ғой, бірақ сонда да кішкене ескертемін да мысалға. Арасында студенттер жап-жас балдар шығып бара жатыр мысалға. Енді патриот болып, елге қайтып мысалға осы жақта жұмыс істеген қалайсың ғой. Ана жақта итакта мысалға талантты адамдар көп, гений болып жүрген адамдар көп шет-шеттен мысалға. Сол себептен әрине әрбір елдің мысалы, тем более батыс елдері болғасын, олардың үлкен плюстары да көп, мысалы, жирный минустары да көп та мысалға. Оны түсіне білуде жалпы манағы осы Рабиға ұстазбен өткен кітаптар себеп болады да мысалға. Жалпы ақлақ, жалпы осы мысалға идеология дұрыс болу керек мысалға. Жалпы қазақ болғасын, мұсылман болғасын. Бірінші соны түсініп алып, сосын барып шетелге шыққан жақсы да мысалға. Сол себептен оны әрине басында жастық шақта мына Америкаға шыққанда, одан кейін Украина және басқа жаққа шыққанда дұрыс түсінбейсің де мысалға, жалпы қызық барасың ана жаққа. Жалпы қызыққасын барасың, бәрі барып жатыр, интернетқа түсіп жатыр. Мен де селфи салайын деп барасың да мысалға. Бірақ қазір уже балдарын жібергесін, жастар жібергесін түсінесің да мысалға. Осындай плюстар бар, соны алып келсінші, мынандай кішкене проблема жақтары бар, оны кішкене айналып өтсінші деген сияқты. Ал өзім үшін енді былай алып келіп осы жақта қолдануға тырыстым. Жалпы ол методика, сабақ беру методикасы. Неге себебі мен мектепте сабақ қалай беретінін білемін да, университет. Жалпы мектепте үйрендік, университетте үйрендік ағылшын тілін, бірақ ана жақта кішкене басқаша береді. Арасында в игровой форме, арасында жалпы жай сөйлесіп отырады мысалға, еркін жалпы. Сондықтан сондай методикаларды алып келіп осы жақта қолдануға тырыстым. Жалпы ерекшелік сол деп ойлаймын да. Басқа жағынан енді әзірге жоқ. Жалпы өзіңіз қаншалықты шетелге жиі шығып тұрасыз? Ол негізінде арман ғой, негізінде 3 ай сайын шығып тұрып маған идеально болатын еді. Бірақ пандемия келіп қалды. Жалпы соны жүзеге асыра бастадым. Карантин келгенше дейін, жалпы ковид келгенше дейін. Бір жыл, 2 жыл болған сияқты 3-4 ай сайын шығып тұрдым. Жалпы бір жыл шықпасам кішкене басым ауыра бастайды. Демалып тұру керек. Шаршай бастайсың кішкене. Шетелге қаржы көп жұмсамайтындай. Ол бірден бір жол үйден отырып бронь жасайсың, болды. Әрине кейбір адамдарға өте қиын. Бірақ 1-2 жасағаннан кейін оның ыңғайын табасың да. Жалпы Инстаграмда парақшалар көп, ютубта парақшалар көп, соның бәріне жазылып уведомление келеді, мысалға, соны қарап отырасың. Сондай-ақ бізде бір сөз бар ғой, 7 қырлы бір сырлы. Сіз солай айтуға болады ма? 7 қырлы бір сырлы деуге. Жоқ, қазір айта алмаймын. Енді жалпы жанұям үшін мен өте қарапайым адам ғой. Достарым үшін де мысалға, былай енді студенттер үшін арасында болуы мүмкін. Мысалы, қазір айтып отырған нәрселерін мен студенттеріме ешқашан айтпаймын. Достарым арасында қалады да мысалға. Сіз де мен де оқыдыңыз мысалға, мен де біршама сізге нәрсе айтқан жоқпын. Жалпы былай отырып алып, мысалы, көп әңгіме соқпаймын да студенттермен. Тек сабақ болды. Тек сабақ болды. Жалпы енді шетелге көп шығатын болсаңыз, тілдерді көп білетін болсаңыз, әрине адамдар сізге жұрт басқаша қарайды мысалға. Бірдемесі бар ау, жалпы отырып бірдеме білу керек еді деп. Былай негізінде ол өзімді ондай санамаймын. Мен сізге ең алғаш барған кезде неге қызықтым? Сіздің тайм менеджментіңізге қатты қызықтым. Өйткені мысалы 3-те басталатын болса 3-те кіргізесіз да раунд. 45 деп өтеміз, 45-те шығарып жібересіз да. Бір андай жоқ қой. 1 минут, 2 минутта бір қалып қалып әңгіме айтып алу деген жоқ та. Ол нәрсемен қолданғым келеді, но бізде болмай қалады да. Ол ең қиын нәрсе сол негізінде. Жалпы тіл меңгеруге, бизнес жүргізуге, осы дұрыс қарым-қатынас құруға мысалға ең самый скучный негізінен. Іш пыстыратын нәрсе ол. Сол себептен ол ең тиімді нәрсе. Неге себебі көп жалпы адамдар курс өтіп отырады ғой, мысалы курсқа барып келдім, тайм менеджмент үйреніп келдім, былай. Бірақ мен танитын адамдардың арасында 5-10% тек қана қолданатын, дұрыс қолданатын бар. Және оны дұрыс қолдану да керек мысалға.
арасында тайм менеджментте жүріп мен көп жұмыс істеп кеттім мысалға. Ол көп жұмыс істеу деген ол жалпы білдірмейді да сен нәтижелі екенін. Иә, эффективный адам екенін білдірмейді мысалға. Сонда дұрыс түсінбей кеттік арасында. Оны әрине дұрыс түсініп, дұрыс қолдана білген ол өте маңызды нәрсе. Алла разы болсын. Неге тағы сұрайын дегенім, неге қазіргі жастар сіз секілді болмасқа? Неге оларда бір шектеу бар? Әрине бәрі емес, бірақ бар да кейбіреулер. Не себепті деп айсыз? Мен қазір үйретіп жүрген балдарым арасында көп мысалға мына түрік лицейінде оқитын, қазір басқаша айтылады ғой, инновациялық па. Сонда оқитын балдар, Назарбаев мектебінде оқитын балдар менен 3-4 саты алда жалпы білім жағынан, бірақ өздеріне сенбейді да мысалға. Жалпы тілмен де мен деңгейіме келіп қалған балдар көп. Ол проблема емес мысалға. Программирование жағынан асып кеткен балдар көп, 15 сатыға. Бірақ енді өмірлік тәжірибе керек қой әрине. Солардың арасынан бізден әлдеқайда алда жүретін жігіттер көп негізінде. Ертең университет бітіріп, елге қайтып келетін болса, осылай мысалы сіз үшін интервью алатын жігіттер көп болады да. Бірақ оған не керек мысалға? Әрине үкімет сол ресурсты дұрыс қолдану керек та. Неге? Себебі бізде ең басты ресурс ол мысалға біз ойлаймыз ғой, мұнай, ана жақта жатырған алтын шығып жатыр жер астынан, не шығып жатыр деп, ол емес, адам негізінде. Ең басты ресурс сол приоритет болатын болса, ондай адамдар бізде көп болады мысалға. Біз тек жалпы просто адамды қызықтырып жүретін бармыз, жалпы тіл біледі кішкене, арасында шетелге шығып тұрады деген сияқты. Бірақ кәдімгідей бірдеме өзгерте алатын, осы қоғамға бір жаңа нәрсе алып келетін жігіттер көп негізінде. Мен сөйлесіп отырғанда кәдімгідей таңғаламын мысалға. Бірақ олар әрине пісіп, дамып, осы жақта бір бизнес ашып, немесе бір компанияда жұмыс істеп қалудың, ол білмеймін, олар қала ма, қалай ма, құдай білсін. Кетіп қала ма, мысалы шаршап мына жақтан, ол білмеймін да. Мен жалпы үйреткен адамдар, мысалы неміс тілін, француз тілін, түрік тілін үйреткен адамдар жартысы кетіп қалды. Шетелге. Иә, біреу Германия, қазір мысалы таңертең сөйлестім, мен ұстазыммен, ол Германияда оқып жатыр мысалға. Мына жақтан біршама жерден жұмыс іздеді, өзіне ұнайтын, өзінің біліміне сәйкес, мысалға ақша алатындай таба алған жоқ. Осы ана жаққа оқуға кетіп қалды, ана жақта қалатын ойы бар негізінде. Сол сияқты жалпы ана жақ бәрі жаққа кетіп қалатын болса, бізде кім қалады деген сияқты. Жаңа үкімет деп айтып қалдық қой, мемлекет, қоғам қалай қарайды, мысалы тіл білетін адамдарға жұмыс табу мүмкін. Жалпы иә, жеңілірек жұмыс табу. Негізінде өзіңіз былай ешкімге тәуелді болмай, өзіңіз іздеп болсаңыз жұмыс көп. Жалпы 3-4 демей қойын 5-6 тіл білетін болсаңыз өте жеңіл. Енді көп таңдамайтын болсаңыз, жалпы мына жерде бай, мына жерде бай көп. Былай енді сізде ешқандай асып батырғандай привилегия болмайды да мысалға. Мына Армат 8 тіл біледі екен ау, оған бір квартира алып берейік, пенсиясын қосайық деген сияқты, ондай болмайды. Жоқ. Бірақ жеңілдірек болады, әлдеқайда есіктер ашылады мысалға да. Кез келген нәрсе төгіп көруге болады. Иә, жалпы шетін ашып көруге болады, как минимум. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді. Қалай түсінесіз? Қалай амал жасайсыз? Ол иә, мен үшін жалпы ол өте маңызды. Неге? Себебі ол тәрбиеге байланысты. Ата-анам мысалы әлі күнге дейін орыс тілін немен сөйлейді, акцентпен сөйлейді. Ол маған өте қатты ұнайды да. Және олар қысылмайды мысалға. Ойбай, мен орыс тілін акцентпен сөйлеймін. Неге? Олар себеп біледі, олар қазақ. Оларға немес сияқты да. Біз айтамыз ғой, парыз емес мысалға, орысша идеально сөйлеу. Сол тәрбиеге байланысты жалпы өзім ата-анам, менің ағаларым, нағашыларым солай да мысалға. Бір жаққа кетіп батырғанда әрқашан баталарын беріп батырғаныма айтатын еді, осы ана жаққа қалып қойма, ана жақтан бізге келін әкеліп тұрма, осы жақтан ал, қазақ тілін ұмытпа деп жалпы. Көп орысша сөйлеп кетсең, арамызда отырғанда қазақша сөйле деп мысалы есіме түсіріп тұратын. И ол әрине өте маңызды мысалға. Жалпы ана тілім өзіме мысалға өте жақын да. Солардың себебінен. И әрине бұл да өтірік емес, мысалға ағылшын тілін үйренгенде, басқа тіл үйренгенде жалпы кішкене деңгейім түсіп кетті да қазақ тілі. Мысалы неге? Себебі мектеп кезінде, колледж кезінде өте жақсы сөйлейді. Кәдімгідей. Қазақша. Иә, жалпы былай сөйлегенде адамдардың мысалы назарын алуым да мысалы. Бірақ қазірдің өзіне арасында орыс тілі қосып кетеді, былай. Орыс қоғып отыра ма бір-бірімен? Иә, конфликт болып қалды арасында. Машалла, сіз тағы сұрайын дегенім. Шәкірттеріңізге қаншалық жиі айтып отырасыз? Қалып қоймаңдар шетелде. Келіңдер. Пайда келіңдер бізге. Ешқашан, әрине әзіл ретінде айтамын.
неге себебі бүйтіп кәдімгі басып айтатын болсаң көп ешкім тыңдамайды да. Жалпы ана жаққа барғанда менің сөзімді еске алатындай өте ондай жиі болмайтын нәрсе. Неге себебі адам өз басын ойлайды әрқашан, жанұясын ойлайды. Мысалы ана жақта бір жұмыс шықпаса, кәсіп шықпаса қалып қояды 100% мен білемін. Бірақ көбінесе әрине не бар, біздің Қазақстанда бір жақсы нәрсе бар. Мен Америкада қалып қойғым келді негізінен жұмысқа, бес алты жылға негізінен. Қала алмадым, неге себебі қатты сағынып келдім да. Бір жақсы мына жақтан ешкім қумайды сені. Үйің бар, комфорт яғни. Әтіру үйде отырып, телевизор қарап, интернет шұқылап, мысалға бірдеме істеуге болады да. Соның өзі жалпы ана жақта жүргенде менде тәжік достарым болды, өзбек достарым болды, басқа елдерден енді жалпы дұрыстап ашып айтпайын, енді бірақ басқа ұлт өкілдері болды да. Олар маған айтатын еді, сен үйге барсаң, сен үйде комфорт бар дейді. Жалпы жүре аласың дейді. Біз үйге қайтсақ дейді қазір, бізде ешқандай комфорт жоқ дейді. Сол себептен, яғни бізге Құдайға шүкір әйтеуір артқа жол бар да. Мысалға қайтып келуге әрқашан мүмкіндік бар. Әйтеуір бірдеме істеуге болады. Сол себептен студенттермен ондай көп уайымдамаймын, мысалы ана жақта қалып қояды деп. Бірақ арасында болады, яғни бір жылда бірге не келеді мысалға, в любом случае. Мысалы бір 300 студент келетін болса, соның біреуге білесің жарып шығады бір жерден. Вот солар мысалы қалып қоя ма деп ойлаймын кәдімгідей. Қалып қойса енді ана жақта әрине мүмкіндік көп. Мен мына жақта қайтып кел деп те кәдімгідей басып айта алмаймын да. Әрине айтамын мысалға. Осы жақта бол, осы жақтан компания аш. Бізден бірдеме дамыт деп. Бірақ маған контраргументтер көп олар мысалы. Мынау неге былай, мынау неге былай, мен білмеймін енді. Енді жалпы сен өзгертпесең кім өзгертеді мысалы. Біз жалпы қосылып бірдеме сенбесек кім сөйтеді оны мысалы. Ақтық уақыт осы 2-3 жыл ондай әңгіме менде көбейді, Құдайға шүкір. Басында көп мән бермейтін кішкене жастау болғасын. Бірақ енді қазір отыруға болса сөйлесем. Жалпы байқасам, мысалға осы жігіт бір жерден жарып шығады, миллионер болуы мүмкін, бірдемені дамытуын өзгертуі мүмкін, онда міндетті түрде сөйлесем, міндетті түрде. Кәдімгідей жаны ашиды. Жалпы жас қосылғасын болар, білмеймін енді. Әке болғасын, үйде балдарым болғасын кішкене. Иә. Сондай-ақ тағы сұрайын дегеніміз, қазіргі кездегі курстар, онлайн курстар тиімді ма? Қаншалық тиімді? Неге байланысты? Жылдамдығына байланысты. Карантин кезінде біз қиналып қалдық. Сабақтың жоқтығынан емес, интернет тұрып қалады, не істерін білмейсің мысалға. Сөзіңді айтасың, 1-2 секундтан жетеді тек қана. Анаң сөзі қосылып кетеді. Сол жалғыз проблема сол тек қана. Жалпы неге себебі менің курсым 6-шы микрорайон Маметовда болса, Сочаганстан келетін студент қиналады маған, және ерінеді. Жолмен жүру керек, қазір ыстық. Мысалға автобуста отыру керек, маска кию керек деген сияқты. Оның бәрі ерінеді ғой солға. Үйден үйренгісі кетті. Бірақ жылдамдықтың анасының кесірінен мысалға 1-2 жұма қарайды да айтады, жақсы керек емес дейді. Өздері қоя салады мысалы. Мен жалпы шыдап отыра беремін ғой маған. Олар қиналып қалады. Жалпы жылдамдық түзелсе, онлайн курс бізде кәдімгідей өсейін деп тұр. Мен жалпы өзім онлайн оқығым келеді. Ана жаққа барып жүріп бір жерде отырғым келмейді. Жалпы әрине ұстаз жақсы болса алдына барып отырып сөйлескім келеді кішкене. Сұрақ қойып мысалға. Әсер алғым келеді. Бірақ енді әрине құттай балаң болғасын. Үлкен кісілер де оқып отырады бізде, жол жүргісі келмейді мысалға. Онлайн бергім келеді, онлайн өзім де алғым келеді. Мысалы Алматыда, мысалы басқа қалаларда керемет ұстаздар бар. Бірақ интернеттің жылдамдығынан жалғыз проблема осы бізде. Қалған ешқандай проблема жоқ. Сондай-ақ сіз бұрын барып педіңіз курстарға, онлайн курстарға? Иә, онлайн курстарға. Шет тілдерін үйренгенде, осы араб тілінің кішкене деңгейін көтеру үшін және басқа тілдерді, мысалға қай тіл, ислам тілін емтихан тапсырмастан бұрын мен онлайн сабақ алдым да, жалпы білемін. Өзім студент ретінде де білемін, мұғалім ретінде де білемін. Енді Алматыда жүрген кезде курстарға барамыз ғой, сол кезде айтады, 1,5 айда, 2 айда саған рұқсат беремін дейді. Мен араб тілін, ағылшын тілін вообще ноль қалай бересің деймін. Жоқ, сен осындай сумманы сұрайды да, бірақ ол мүмкін емес шығар да. Ертегі ғой, ертегі. Упакованный ертегі кәдімгі. Бірақ мүмкін ана жерде маркетинг та кішкене реклама жақсы болған. Олар енді арасында басқаша түсіндіріп жатыр. Кейбіреулер айтады, мысалы, есіміңді айта білсең, жасыңды айта білсең, қайдан екенін айта білсең, сен орыс сөйлейсің дейді. Мы это имели в виду дейді да, мысалға. Саған разговор деп айтқанда, Марк, қалайсың, мен жеңіспін, мен 2 балам бар, болды ары қарай, не керек, тамақ сұрайсың, ақша сұрайсың, болды мысалға. Сол 3-4 фразаны үйретіп береді де, болды, сен сөйлейсің дейді мысалға. Былай жалпы сөйлеу деген осы ғой, еркін мысалға. Өзің ойың түсіндіру еркін мысалға, және осы сөйлеу әңгімелескеннен мысалға рахат алу деген сияқты.
ол үшін ол үлкен еңбек негізінде. 6 ай десе сенер едім, и то ол 100% бола бермейді мысалға. Кем дегенде оған 3 ай 6 ай керек, кем дегенде. Сондай-ақ мына жерде халықаралық экзамендер қаншалықты маңызды? IELTS бар, TOEFL бар, басқа да бар. Жалпы адамның мысалы қаражаты болатын болса 50-60 мың мысалға. Негізінде сол тіл оқу процесін сонымен бітірген жақсы негізінде. Емтиханмен бітірген жақсы. Араб тілін оқисыз ба? Мысалы кәдімгідей бізде Шымкентте немесе Алматыда сондай емтихан комиссия болатын болса, международный арабтардан олардың арасының алдына барып өтіп сертификат алған. Ең дұрыс нәрсе неге сол да. Неге себебі емтихан болмаса сен жүре бересің мысалға. Осы бір темппен жүре бересің да. Ал жалпы алдыңа емтихан қоятын болсаң, маған испан тілінің сертификаты ешқандай керек емес. Бірақ бар. Француз тілінің мысалы тоже керек емес. Жалпы сандықта жатыр ол деген. Неге керек? Неге себебі андай дедлайн дейді ғой, крайний срок болатын болса, кәдімгідей оянасың мысалға. Неге себебі сен ол үшін ақша төлеп қойдың? Ол бір жаққа барасың, бір комиссияның алдына отырасың мысалға. Сонда кәдімгідей дайындала бастасың да. Ол жалпы тіл оқуына тек қана. Былай енді әрине сертификат болғасын өзіңіз үшін жақсы. Жалпы жұмысқа кіретін болсаңыз, университет тапсыратын болсаңыз, грант алатын болсаңыз, яғни оның плюстары көп. Алла разы болсын, сіз негізі көп әрі сұрақтарым бар қоятын. Алда уақытта қоя жатармыз, айтады ғой. Time is money деп. Алтыннан да қымбат уақытыңызды бөліп сұхбат бергендігіңізге көптен алғысымды айтамын. Алла тағала отбасыңызға, жұмысыңызға берекет берсін. Амин. Алла разы болсын. Амин.